Мынау не дейсіздер ғой? Бұл адам заманғы барымташылардың ең оңтайлы құралы. Жылқының тұяғына кигізіп қойса, тұяқтың дүбірі шықпайды, ізі де қалмайды. Ал қазіргі барымташыларға мұндай аяқ қаптың қажеті де шамалы. Қазір ұрыны тапқан күннің өзінде, оның қолындағы малды есіне қайтарып берудің өзі қиямет. Мәселен, Алматы облысында қора-қора қой мен үйір-үйір жылқыны үптеп кеткен ұрылар ұсталды. Бірақ жоқ іздеушілер табылған малын қайтара алмай зарғақсап жүр. Оның себебін тілшіміз Аруна Ортай түсіндіреді. Екі жыл қатарынан елдің қорасына қырғидай тиген қарақшылар ақыры торға түсті. Олар негізінен Кеген ауданының, және Талғар ауданының, және Алматы қаласының тұрғындары. Ұрланған мал кімнің қорасынан табылды? Табылған төрт түлік иелеріне неге қайтарылмай жатыр? Бізді кіргізбей, арғана өңкөй бәрі естерін жауап, ана үйіне кіргізбей жатыр. Не істейміз дейді, күні-түні жүреміз бе? Алматы облысында талайдан бері мал ұрлығымен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Бес адамнан құралған барымташылар ынтымақ, қоянқұс, жаңа дәуір, ашбұлақ, жетіген, төңкеріс, қапшағай тіпті қаскелен тұрғындарын қанға қақсатып келген. Олар небәрі үш айдың ішінде 312 бас қойды әкетті. Бұл әзірге мойындағандары ғана. Ал ұрланған малды Ақбастауда тұратын сенімді бір адамға өткізіп отырыпты. Ұсталғандар қолдығылған малды кімге сатқандарында айтып береді. Полиция содан кейін екі жылдан бері малын іздеп жүрген 20 шақты тұрғынды алып сонда барды. Қораға кірген бойда қой қосы шаруаның көзіне оттай басылды. Ұрланған мал именно осы үйден өз малымды тауып отыр мен. 108 бас қой осы үйден табылып отыр. Бізді кіргізбей, арғана өңкөй бәрі естерін жауап алып, ана үйіне кіргізбей жатыр. Не істейміз дейді, күні-түні жүреміз бе? Ұрланған қойды есіне қайтарудан үзілді-кесілді бас тартқан алыпсатар есігін тарс жауып алды. Тіпті тәртіп сақшылары да оған тәйттей алмады. Ал өз қойын бейберекет басып кіріп алып кетуге бата алмаған жұрт оның есігінен сығалап қалды. Үш күннен бері жылқы ала алмаймыз. Не үшін ала алмаймыз ешкім айта алмайды. Сатып алған мен дейді. Заң жүзінде сатып алған ұрланған қойды сатып алған адамды да жауапқа тарту керек. Оны не қып тартпайды? Ол үйінде шайбарақат жүр, мен сатып алған дейді. Статья бар ғой. Ұрланған малды сатып алу ол тоже қылмыскерге жатады. Халықты жылатып, сонша еңбек малды өсіріп, ол негізі болмайды. Адам кешілікке жатпайды ол. Енді екі рет, жарайды бір рет болса, мен үндемейтін едім. Екі рет ұрланғаннан кейін мен соны жылауға аз болып тұрмын да, негізі бар ғой. Сұрақ сол, алыпсатардың үйінен тіпті былтыр көктемде ұрланған малда табылыпты. Біз Жетіген ауылынан 10 адамбыз. 10 адамның малы осы жерден шығып жатыр. Әлі ешқандай қозғалыс жоқ. Мына табылған үйдің қазайын даже милициялар тергемегенде. Тексермеген де әлі, үйінде әлі. Ал үйінен ұрлыққа мал шыққанына алыпсаттар ұялмайтын сияқты. Керісінше бәле іздеп жүрсіңдер деп өзімізді кінәлады. Егер ол қойлар сіздікі болса, ұрланбаған болса, оны көрсетсеңізші? Жоқ, до свидания. Жарайды, ұрланмадың, базардың алмайсын, айту ойынша қойындағы бар қорасындағы 100-ден аса қой өзіндікі, бірақ көрсетпей жатыр. Тіпті камераға мүмкін басқа ұрлатқан шаруалар көріп қойып, алып кетеме деп сескенетін шығар. Алыпсатардың бұлай емін-еркін жүруіне де себеп бар сияқты. Өйткені шаруалардың айтуынша оның үлкен ұлы полицияда істейтін көрінеді. Ал ұсталған бесеудің жастары 25-тен 38-ге дейінгі тепсе темір жүздер жігіттер. Әккірлардың ұсталғаны да қызық. Егер көлік құжаты болмаса, күдіктілер қолға түспейтін де еді. Өйткені кезекті түнгі жорық кезінде ұрылардың бірі түзге отырғанда қағаз орнына қалтасындағы құжатты қолданыпты. Сол қағазда көлік нөмірі мен басқа да мәліметтер жазылған екен. Ең қызығы, қолға түскендердің екеуі 7 ай бұрын дәл осы мал ұрлығы бойынша ұсталып, кейін оларды полицейлер босатып жүрді.
жіберген деседі, бірақ одан сабақ алмағандар ескі әдетіне қайта басқан көрінеді. Ұрылардың екеуі былтыр мамырда менің малымды ұрлап ұсталған. Полицейлер ол кезде тергегендей болды, бірақ сосын жібере салды. Неге деп сұрағанымда шу шығарма, шығыныңды өтеп береді деді, бірақ сол күйі өтеген жоқ. Егер тергеушілер сол кезде ұрыларды жібермегенде, мына балықтың бірі де болмас еді. Қаншама ел адал бағып отырған малынан айырылмас еді. Бұлардың бәрі ауыз жаласқандар. Әзірге кей шаруалар ұрланған малдарын кері қайтарып алды, ал қалғандары тергеу толық аяқталғанша табылған төрт түлігін үйлеріне айдап әкете алмайды. Алматы іргесінде бес ұры ұсталып жатқанда Шалғайдағы Кеген ауданында тағы бес барымташының қолына кісен салынды. Олар қой емес, кілең жылқы ұрлаған. Жалаңаш ауылының астынан 30 бас жылқы айдап алып кетті. Жетігенге жанында Мұра деген ауыл бар, ауылға жетпей жіберіп жатырмыз. Жаныңызда кімдер болды? Жанымда Дидар, Жандос, Бауыржан деген бала болды. Жалаңаш пен кіші Жалаңаш ауылдарын торуылдаған барымташылар бас аяғы 87 жылқыны айдап әкеткен. Ұрыларға басқа емес, сол ауылдың адамдары көмектескен көрінеді. Бірінші эпизодта 30 жылқы алып кетсе, екінші келгендерінде бір айдан кейін сол жаңағы Жалаңаш және кіші Жалаңаш ауылының тұрғындарының тағы да 57 бас жылқыны айдап кетеді. Бұл да тура осылай, осы жүйе бойынша өздерінің жолдарымен Алматы қаласының маңына жеткізіліп, сол жердегі өздерінің жүйесі арқылы сатылынған. Қазір бес күдіктінің төртеуі қамауда, ал бірі ешқайда кетпеу туралы қолхат жазып бостандықта жүр екен. Олар қолды қылған 87 жылқының қайтуы екі талай, өткені жартысы сатылып, қалғаны етке өтіп кеткен. Десе де ұрланған жылқыны кімдердің сатып алғаны белгілі. Оларды жауапқа тартуға сақшылар жан жақты жұмыс істеп жатырмыз дейді. Десе де Ақбастаудағы жағдай мұнда да қайталанбасына ешкім кепілдік бермейді. Аруна Орта, Ержан Еркімбеков, Мұрат Шынасынов, Олжас Қабимолдин, КТК, Аптап.